Түркістан жерінде Қытайдың бай тәжірибесі негізінде жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен жаңа кәсіп орындары іске қосылады. Қазір облыс әкімі ауқымды жобаларға қолдау табу мақсатында аспан асты елінде сапарда жүр. Халықаралық тәжірибе негізінде IT саласында тәжірибе алмасу, ауыл шаруашылығы саласын дамытуда білім жетілдіру, озық технологиямен қамту, терең өңдеу бойынша білім, мәдениет, туризм саласында әріптестік нығаятын болды. Жұмыс сапарында облыс делегациясы бірнеше провинция мен қалалардағы алпауыт компаниялардың жұмысымен танысады. Жергілікті билік басшыларымен екіжақты байланысты нығайту, әріптестік туралы меморандумға қол қою көзделген. Түркістанда 5 жұлдызды қонақ үй кешені мен аквапарк және бейнебақылау камераларын шығаратын зауыт салынбақ. Жобаның жалпы құны 270 миллион ақш доллары. Айта кетейік, Қазақстан-Қытай бірлескен іскерлік кеңесінде жалпы құны 1 миллиард 615 миллион ақш доллары болатын 4 ірі инвестициялық жоба бойынша ынтымақтастық туралы меморандумға қол қою. Қазіргі таңда әкімшілік іскерлік орталық аумағынан 11,8 гектар жер учаскесі қонақ үй жобасына нақтыланды. Онда 18 қабатты қонақ үй, аквапарк және вилла кешені мен бизнес орталықтарының құрылысын бастау жоспарланған. Сондай-ақ Дархан Сатыбалды бастаған делегация көп салалы аурухана мен ардагерлерге арналған сауықтыру орталығында болды. Құрылысы енді біткен әлеуметтік жоба аурухана, мейірбике орталығы, қарттар үйінен тұрады. Тараптар өңір әлеуетін таныстырып, инвестициялық жобаларды іске асыру бойынша мәселелерді талқылады. Түркістан өңірінің шаруаларының білімін жетілдіруге арналған үлкен жоба дайындау туралы келіссөз жүргізді. Кездесу қорытындысымен Түркістан қаласы мен Вэньянь қалалары арасында әріптестікті, байланысты нығайту, бауырластық, қарым-қатынастарды орнату туралы меморандумға қол қойылды.